Еуропадағы Польша мен Қазақстанның уақыт айырмашылығы 5 сағатты құрайды. Сондықтан Варшавадағы Қазақстан елшілігінің ғимаратында орналасқан нөмірі 271-ші сайлау учаскесі жаңа ғана, яғни таңғы 7-де жұмысын бастады. Қазақстан азаматы ретінде мен де өз таңдауымды жасадым. Жалпы Польшада 1000-ға жуық қазақстандық студент білім алып жатыр. Сондықтан бүгін жастар жағы, студенттер жағы белсенді болады деген үміт бар. Ал Украинадағы жағдайға байланысты ол жақта сайлау учаскелері ашылған жоқ. Сондықтан Украинадағы Қазақстан елшілігінің қызметкерлері және азаматтар осы Варшаваға келіп дауыс беруге мүмкіндік алды. Бүгін еліміз жаңа саяси кезеңнің алдында тұрғаны белгілі. Сондықтан Польшадағы дауыс беру науқанын мен бүгін әлі де толық баяндайтын боламын. Әзірге ақпарат осы. Альбина, сөз кезегі өзімде. Рахмет, Аида, Эльмира, әріптестер. Келесі шығарылымда да ақпарат күтеміз.